карма дегенді қалай түсіндіреді сонда дейді. Осы карма деп жаңа айтып өттік қой енді, ата-ананың балаға берілетін ауыртпашылықтары. Осы тағы да бір-екі сөзбен қамтып өтсеңіз. Ата-ана балаға кармасы, ең үлкен кармамен өтетін нәрсе бұл тәрбиесі, біліңіздер. Екінші дұғасы. Ата-ананың дұғасы менен тәрбиесінен артық балаға еш нәрсе өтпейді. Сондықтан балаңыздың өзі Хазірет Али радиаллаху анхудың айтқан жақсы сөзі бар. Балаңызды сіз жоқ кезге тәрбиелеңіз деді. Сондықтан балаңызға сіз айтқан тәлім, діннің үйреткен тәлімі, бала бақытты болады, әке шешесі дінде болса. Әке шеше бақытты болады, бала дінде болса. Әйел бақытты болады, күйеу дінде болса, күйеу бақытты болады, әйелі дінде болса. Сондықтан балалар бақытты болады, ата-аналар дінде болса. Сондықтан сіз осы балаңызды имандылыққа тәрбиелеңіз, оған ұрысып, айту, өзіңіздің айтқаныңызды керек емес. Кармаңыз сол болады, үйреткен сол болады. Алла тағала діні оны сіздің аяғыңызға алып келіп шығып береді. Жәннет ата-ананың аяғының астында деген бәріңіз естігенсіз. Жаныңызды қинаудың керегі жоқ. Балаңызды ана молдаға еті сенікі, сүйегі менікі дегендей берсеңіз, болды. Ол ата-анадан артық жер бетінде қағидан адам таба алмайды. Сіз молда кәдімгі ресми имамға барсаңыз, имам оны соған үйретіп қояды. Болды. Сенің ата-анаң айтқаны заң дейді, болды, соған мойынсынасыз дейді. Ал енді біз оны айта береміз, ата-ананың беделі, абыройы тыңдамай кеткені сол. Өйткені қайта айта берсең, астыңдағы атыңды ұра берсең күшің кетеді, балаңа айта берсең қадірің кетеді дейді. Біздің қадіріміздің болмай жатқан сол. Біз міндет қыла береміз, мен бүйткем, мен сөйткем, сен мені тыңда, мендей болу, боламайды, ол сендей болу міндет емес. Түсінесіз ба? Сіз балаңызды дінге беріңіз, болды, ол сіздің жолыңызды өзі алып шығарып Құда қаласа. Сізден артық түсетін азамат болады. Президент болады, басшы болады, бірақ иманды болады Құда қаласа. Енді өте дұрыс дүние ғой, енді балалардың әсіресе намаз оқып, қалыпқа келіп, өзінің бағытын ислами тұрғыда құрметпен қараса. Мен өзім батыс өңірінен, Орал қаласынан, мен осы бірінші курстың студенті болып жүрген кезде, 2001 жылдары, тіпті өзім туғандарымның ішінде намаз оқып жүрміз деп, ағайын жұртпен араласпай қалғандары болды. Ол енді басқа бағытта жүрген жандар екен білген жоқпыз ғой. Осы қалай сауатсыздықтың салдарынан қателесіп кетпеу мүмкіншілігі бар? Айттым ғой жаңа сөзде де, біз сондай намазға, дінге кішкене күмәнмен қараймыз да. Дінге кіріп бір намаз оқып 2-3 сүре жаттап алса болды. Иншалла, машалла, иншалла, машалла, қолдан тәсбih түспейді, аппақ тахия түспейді, ананы кәпір, ананы тозақ, ананы бидағат айналып кетейін. Оның өзінің маманы бар. Қияметтің белгілерінің өзі сол. Адам, көрінген адам дінді айта берсе, діннің бұзылуы осыған келіп соғады. Ал егер туысқан діннің, Құранның қай жерде намаз келсе, Алла тағала ұлықтаған бір амал бар. Ва аслиху зата ахавайкум, ағайын туған туыстың ортасын байлаңыздар дейді, жақындасыңыздар дейді. Намаз сізді бөлмейді ешқашан. Намаз арқылы адам бөлінсе, оның сенімінде бір кемістік бар деген сөз. Намаз ешқашан сені бөлмейді. Намаз қайта ағайынға қосады, дінге үйретеді. Сол үшін бір-бірінен бөлінгенде оны тиісті мамандарға қайырлау керек. Бұл жақсы нәрсе емес. Дін ешқашан бөлмейді. Сол сияқты жаңадан намаз бастап жатқан, дінге келіп жатқан, мешітке келгендердің барлығын айтатын сөз. Кеше ғана еді ғой сен арақ ішкені. Кеше ғана да солардың арасында отырғасың, тамада болғасың ішінде. Енді тұрып алып, бүгін аналардың бәрін тозаққа кіргізіп жіберу, сіздің жолыңыз емес ол. Содан кейін жаңа әулие бола қалады, екі сөздің бірі астағфирулла құбылаға жақсы нәрсе емес. Ол дінді масқаралау болады. Неке қиғалы біраз уақыт өтті, махр берілмесе ештеңе етпейді ме дейді? Ол сіздің қарызыңыз, алуыңыз керек. Егер уақытында бермесе, еріңіз жауап береді қияметте. Жауап береді. Алланың алдында ол сіздің қарызыңыз, алуыңыз керек, ер адам беруі міндетті. Бірақ біздің қазақтағы шыққан шығындардың көпшілігі махрдың есебіне кіріп кетеді деп ғұламалар айтады. Сондықтан махрды бірақ алыңыз, беріп алыңыз. Ең жақсы кешір алсаңыз, кешіріңіз. Сіздің жүрегіңізде кең болса, кешіріңіз. Ол да одан қайырырақ болады.